Жеңіс күні. Әр адамды толқытатын ерекше, аса қастерлі де айтулы күн. Бұл жеңіс болмағанда көптеген елдер мен халықтардың тағдыры басқаша қалыптасып, Қазақстанымызда тәуелсіз ел болмас еді. Ұлы Отан соғысындағы жеңіс күні. Соғыстан оралмай қалған жауынгерлердің рухына бас иіп, ал арамызда жүрген соғыс ардагерлеріне бұрынғыдан да құрметпен қарап, олардың жауынгерлігіне және ерліктеріне тағзым ететін күн. Бүгін бізде бейбітшілік танымыз, себебі батыр болған қанымыз. Жеңіс күні бүгін бізде мереке, батырларға арналған бұл әніміз. Жеңіс күні дейміз, жалауымыз желбіреп, көктем нұры төксе елжіреп, тап осындай бейбіт күнге жеткізген әкелер мен ағалар ғой ержүрек. Соққанда жылына бір жеңіс күні, жаныңның жазылғандай кеңістігі. Қарт солдат өз полкының туын ұстап, білдірмей жалғыз аяқ кемістігін. Жеңістің туы жалпылдап, жағылмай мәңгі сырады. Көкімен ескен аршындар ерлерді тез қаланы. Жойылсын жалғызсыз соғыс деген, оғдаусы мәңгілік жойылсын. Әлемнің бар сәби балалары. Сәулесін шашып түнекке, ысырап жауды жер көктен. Қасірет тұнған жүрекке, жеңіс боп келді сол көктен. Жастық шақпен қоштасып, семсер найзақ қол қалып, ұрпағы үшін, ел үшін кетті ағалар аттанып. Жойылсын жалғызсыз соғыс деген, оқтаусы мәңгілік жойылсын.